12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Жастар қоғамның басты қозғаушы күшінің бірі. Олардың тәуелсіз еліміздің өркендеуіне қосып отырған үлесі де жыл өткен сайын артып келеді. Осыған байланысты қазір жастардың ел экономикасын өркендетуге қажет мамандықтарды меңгеруіне баса назар аударылуда. Мұндағы басты мақсат өнеркәсіпті дамытуға қажетті білікті жұмысшы мамандар әзірлеу болмақ. Қостанай облысында да бұл салада біраз жұмыс атқарылуда. Қостанай облысында кәсіптік және техникалық білім беретін 34 оқу орны жұмыс жасайды. Оның 27-сі мемлекетті, жетеуі жеке меншік колледж болып келеді. Жалпы бұл колледждер 179 біліктілік немесе 83 мамандық бойынша кадрларды дайындайды. Жалпы колледждерде 22 мыңнан астам студенттер білім алуда, соның 70%-ы мемлекеттік тапсырыс бойынша. Яғни бұл балалар тегін білім алып жатыр қазіргі кезде. Жалпы жыл сайын 5 мыңнан астам орын беріліп отырады мемлекеттік тапсырыс бойынша. Мысалға, мына қазіргі 2020-2021 оқу жылына 5198 жаңа орын берілген. Дуалды оқу жүйесінің шағын және орта бизнес саласын дамытуға қажет мамандар дайындауға қосып отырған үлесі зор. Қазір облыста көптеген арнаулы оқу орындары дуалды жүйемен жұмыс істеуде. Олар түрлі кәсіп орындармен келісімшарт жасап, әлеуметтік байланыс орнатқан. Дуалды оқыту 2014 жылдан бастап жүзеге асып келеді. Жыл сайын осы дуалды оқыту бойынша колледждер жұмыс жасап жатқан колледждер саны өсіп келеді. Қазіргі таңда мына облыс бойынша 34 колледждің 29-ында дуалды оқыту енгізілген. Дуалды оқытудың тиімділігі ең алдыменен мына кадрларды, мамандарды дайындау сапасы жоғары және колледжді бітіргеннен кейін студенттер осы дуалды оқыту бойынша серіктес кәсіпорындарға жұмысқа орналасады. Мысалы, өткен оқу жылын алатын болса, осы түлектердің 80%-ы өздері өндірістік практикада болған мекемелерге, яғни мына дуалды оқыту бойынша колледждердің серіктестіктеріне жұмысқа орналасты 80%-ы. Бұл енді өте жақсы көрсеткіш. Арнайы оқу орындарында бұрын жұмыссыз жүрген тұрғындарға еңбек нарығында сұранысқа ие қосымша мамандық беру курстары да ашылған. Оларда білім алған тұрғындар алған мамандықтарына сәйкес жұмысқа орналасуда. Еңбек бағдарламасы аясында колледждер әлеуметтік саламен тығыз жұмыс жасайды. Соның арқасында қысқа мерзімді курстарға жұмыссыз азаматтар жіберіледі. Ол курстардың енді 3 айлығы бар, 10 айлығы бар, және мобильный учебный центр деген бар ғой бізде, индустриально-педагогический колледжде. Осы мобильный учебный центр бойынша да аудандарға шығып, тракторист, аспазшы деген сияқты мамандар бойынша оқыту жүргізіледі. Әрине, жұмыссыз адамдарға бұл өте ыңғайлы, аз уақытта мамандық алып шығады. Соңғы жылдары техникалық мамандықтарды меңгерген жас мамандарға сұраныс арта түскені байқалады. Қазір облысымызда автокөлік құрастыру мен сандық технологияны игеру салалары жақсы дамып келеді. Сондықтан ең алдымен осы салаларға қажет мамандарды дайындауға ерекше көңіл бөлінуде. Облысымызда құрылыс саласы және автомобиль жасау саласы қарқынды дамып келеді. Сондықтан да біздің колледждер осы салаға мамандарды дайындап жатыр. Мысалы, Қостанай қаласында КАМАЗ заводы ашылатын болғасын, биылғы жылдан 2020 жылдан бастап, осы қазіргі оқу жылына 5 жаңа мамандық бойынша дайындық басталды. Яғни 3 жылдың ішінде осы студенттер білім алып шығып, жаңа салынған, ашылған заводта жұмыс жасайтын болады. Қостанай автокөлік колледжі осы оқу жылынан бастап жаңа 5 мамандық бойынша кадрларды дайындауды бастады. Мына жаңа ашылатын КАМАЗ заводына арналған. Яғни завод салынып болғанға дейін мамандарда дайын болады. Осы жас маман бағдарламасына сәйкес облыстағы бірнеше арнаулы білім беретін оқу орындарына заманауи құрал-жабдықтар сатып алыныпты. Осының арқасында жастарға кәсіби білім берудің сапасын жақсартуға мүмкіндік туған. Біздің колледжде 1300 студент оқып білім алуда. Оларға 100 мұғалім мен 11 өндіріс шебері дәріс оқиды. Соңғы жылдары Қостанай облысы еліміздегі автокөлік шығармамен айналысатын ең басты өңірлердің біріне айналды. Сондай-ақ ауыл шаруашылық техникаларын шығару бағытында бірнеше кәсіпорын салынуда. Осыған байланысты бізде сол салаға қажет мамандар дайындауға баса назар аударамыз. Мемлекеттің де қолдауы жыл өткен сайын артып келеді. Былтыр жас маман мемлекеттік бағдарламасы арқылы бөлінген 320 миллион теңгеге жаңа зертханалық қондырғылар сатып алдық. Қазір біздегі құрал-жабдықтар әлемдік деңгейге сай десек, артық айтқандық болмас. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішевич Назарбаев техникалық кәсіптілік білім беруді жаңғырту жобасын әзірлеуге тапсырма берді. Осы жоба шеңберінде оқу орындарының материалдық техник базаны дамыту тұрғысының жаңғырту туралы мәселе туындады. 80 колледжде айтарлықтай үлкен сомаға жарықтандыру жоспарланған. Осы жоба шеңберінде 2019 жылы, 2020 жылдары жалпы облыстық осында 3 колледжі болды. 2019 жылы біз грант жеңіп алдық. 2020 жылы оқу зертханалық жабдықтары сатып алуға 320 миллион теңге бөлінді. Біз 237 миллион теңгеге оқу зертханалық жабдықтарын сатып алдық. Қазір облыс орталығында бірнеше ірі инвестициялы жобалар жүзеге асырылып, жаңа кәсіпорындар салынуда. Сондықтан арнаулы оқу орындарында осы өндіріс ошақтарына қажетті жұмысшылар дайындауға баса назар аударылуда. Несмотря на неплохую оснащенность нашего колледжа, біздің колледж бұрында жақсы жабдықталған болатын. Жас маман мемлекеттік бағдарламасы бойынша жаңа заманауи құрал-жабдықтар сатып алуға қосымша қаржы бөлінген соң жағдайымыз бұрынғыдан да жақсарды. Мен тмд елдеріндегі кәсіптік білім беру саласы мекемелерінің халықаралық байқауларына сарапшы ретінде бірнеше рет қатыстым. Сонда байқағаным, біздің колледждердің техникалық жабдықталуы қазір әлемдік деңгейде деген пікірдемін. Енді өзіміз де автокөлік шебері мамандығы бойынша аймақтық немесе республикалық байқауларды өткізе аламыз. Мұндай жақсы жабдықталудың арқасында біздің шәкірттеріміздің де білім сапасы жақсарады. Демек, олардың ел экономикасын дамытуға қосатын үлесі де арта түседі деген ойдамын. Біздің студенттеріміз техникалық қызмет көрсету станциясына барып, онда практика барысында жұмыс істеп, жаңа қосымша дағдарлар алатын шетке шығармаймыз. Бұл біздің колледжде қазір сапалы жоғары біліктік маманды дайындау үшін жеткілікті. Біз 3 жеңіл автокөлік сатып алдық. Техникалық қызмет көрсету зертхана үшін және автомобиль электроникасының зертхана үшін. Соңғы жылдары елімізде құрылыс индустриясының өркендеп келе жатқаны байқалады. Қостанай облысында да бірнеше көптеген тұрғын үйлер салынып, өнеркәсіп ошақтары іске қосылды. Осыған байланысты маман құрылысшыларға деген сұраныс арта түсуде. Сондықтан жастардың еңбек нарығында сұранысқа ие құрылысшы мамандығын игеруіне мүмкіндік жасаудамыз, дейді сала мамандары. Қостанай құрылыс колледжінде 1200 студент қазір білім алып жатыр. Бірінші, 4-ші курс бірінші және 4-ші курс аралығында оқитын студенттер. Қазір оқудың бәрі де бізде қашықта, тек қана 1-ші курс осы келіп, осылай офлайн оқытып жатырмыз оларды. Қостанай құрылыс колледжі болғасын, ең басты саламыз бізде құрылыс. Біз осы облыстың, республиканың құрылыс мекемелеріне кадр дайындап жатырмыз. Бізде өте жақсы әлеуметтік серіктестер, жақсы байланыстардамыз. Осы құрылыс компаниялармен Қостанайдың БК-строй болсын, ЕЛНД, РИНАК, Ақтөбе Сәулет деген фирмамен, солардың бәрімен де қазір жақсы байланыстамыз. Жылына бізде 200 бала осы құрылыс мамандығын алып шығады. Біз дайындағанда техник құрылысшы мамандығы бойынша дайындаймыз. Ол енді бригадир, прораб болып шығатындар, оның сыртында тас қалаушылар, қырғаға әдіс шеберінің мамандары, сыршы, сылақшы, ағаш өніммен жұмыс істейтін жаңа жұмыскерлерді сол шығарып жатырмыз. Айнұр Жайынбаева жас маман. Ол биылдан бастап осы оқу орнында тыштан түрлі бұйымдар жасайтын шағын зертхана ашып, шәкірттеріне осы мамандықты үйретуде. Бұл болашағы зор, әрі сирек кездесетін мамандық болғандықтан, оны меңгерген жастарға еңбек нарығында сұраныс мол дейді ол. Біз бұл кабинетте бұрын студенттерге сәулет өнерін үйрететін едік. Қазір осы жерде қыштан ыдыстар жасайтын үйірме аштық. Жастардың оған қызығушылығы мол. Мен болашақта олардың бұл кәсіпті меңгеріп шығатындығын сенемін. Гончарная мастерская дейді, қышпен жұмыс істейтін. Оны да осы бағдарлама бойынша, жас маман бағдарламасы бойынша сол оборудованияны алғанмыз. Қазір сол дизайн, құрылысшыларды осы шеберхананың ішінде біз дайындаймыз енді. Ол өте керек, сондай не жұмыс болып отыр бізге. Сабақ болады. Ол тек қана жаңа сол саздан, лайдан не дайындауған емес, ол үйдің, құрылыстың ішіне әшекелеуге сондай нелерді сол үйретеміз біз. Мұнда студенттердің өндірістік тәжірибеден өтіп, кәсіби білігін шыңдауына мүмкіндік жасалған. Бұл шара жас мамандардың қалаған кәсібі жетік меңгеріп шығуына жәрдем жасауда. Практика жұмысы осы өзіміздің шеберханаларда өтетті, сосын әлеуметтік серіктестердің базаларында біз өтеміз. Бүгінгі текті осы колледжде 190 бала дуалды оқуда. Дуалды оқу енді 60% олар осы шеберханаларда және мекемелерде оқуын өтеді, 40% осы жерде, осы колледждің ішінде кабинеттерде теориялық сабақтарды өткіземіз. Сондай-ақ облыстағы арнаулы оқу орындары білім ошақтарына қажет бастауыш сынып мұғалімдерін дайындаумен де айналысуда. Бұл салада да дуалды білім беру жүйесі кеңінен қолданымға енгізілген. Сандық технология игіліктері де ұтымды қолданылуда. Біздің Қостанай педагогикалық колледжде 1197 студент бар. Сол студенттердің күндізгі бөлімінде 120 күндізгі бөлімде оқиды. Біз негізде 5 мамандық біліктілік бойынша білім алады. 3 мамандықтың ішінде біліктілік бойынша бізде мектепке дейінгі тәрбие мамандығы бар. Және бастауыш сынып мұғалімдерінің мамандығы бар. Осы 3 жылғы еңбекке орналасу мәселесін қарастыратын болсақ, жыл бойына бізде әсіресе мектепке дейінгі мамандық бойынша 100% мектепке орналасады. Негізі колледж бойынша 96% бұл студенттердің еңбекке орналасуын айтуға болады. Және соның ішіне біздің студенттеріміздің көпшілігі осы Қостанай қаласында жұмысқа орналасады. Еліміздің әлемнің озық дамыған 30 мемлекетінің қатарына ену үшін жұмысшы мамандарды дайындауға ерекше мән берген жөн. Сондықтан ең алдымен олардың еңбек нарығында сұранысқа ие мамандықтарды игеруіне баса назар аударамыз дейді сала мамандары. Былтыр 2020 жылы жас маман бағдарламасы бойынша жұмыс істеп, өзіміздің кабинеттерді, жаңа шеберханаларымызды, жаңа оборудование дейді ғой, жаңа сонымен толық жабдықтап солай шығардық. Бізге 322 миллион теңге ақша бөлінді. Біз оның 222 миллионын алдық та, қазір міне 100 миллион экономия болып еді. Қазір осы 2021 жылы сол 100 миллион қалған экономияға тағы да осы алайын деп отырмыз. Қазір осы оборудованияның бәрінде соған алайын деп отырмыз. Біздің ең басты мақсатымыз бұнары баланы дайындағанда жай дайындау емес, студент бітіріп жұмысқа тұру. Трудоустройство дейді ғой жаңа. Соған қарағанда біздің, мен де айтып отырмын ғой, 82% біздің балалар осы бітірген бірінші жылда солар жұмысқа тұрып жатыр. Сол осы экономиканың дамығанына жаңадан құрылыс мекемелері салынып жатыр, өндіріс мекемелері салынып жатыр. Соның бәрі де осы жұмысқа тұру, еңбекке кірісіп кету жаңа біздің балаларға әсері өте зор. Жастарға кәсіптік білім берудің сапасын көтеру қажеттігі мемлекет басшысының халыққа жолдауында да айрықша атап көрсетілген болатын. Қазір осы бағдарламаға сәйкес бұл салаға қомақты қаржылай қолдау жасалуда. Демек, ендігі мақсат ел экономикасын дамытуға қажет білікті жұмысшы мамандарды әзірлеуді жүйелі жолға қою болмақ дейді сала мамандары.